Қарапайым моншаға түсуде мәдениетін білмейміз. Қоғамды хорында суды, оңды солды шашатындарға бүгін ұлттық экономика министрі осылай ренішін білдірді. Жұртты үнемдеуге үйретудің ең тиімді тәсілі тарифті көтеру дейді Қуантыров. Былтыр Батыс Қазақстанда болдым. Бұл аймақта судың бір текше метрі 44 теңгені құрайды. Әрине, мұндай баға саясатымен суды үнемдеуді білмейміз. Ал егер моншаға барып қалсаңыздар, тіптен судың ретсіз ағылып жатқанына куә боласыздар. Бүгінде суға 200 бен 500 теңге аралығында төлейміз. Сондықтан су тарифін айтарлықтай көтеруге болады. Олай істемесек, үнемдеу болмайды. Баға әзірше 15%-ға көтерілмекші, бірақ бұл да қазіргі шығынды өтемейді екен. Десе де инфляцияны ұстап тұру үшін тарифті бірден емес, кезең-кезеңмен көтеру жоспарланып отыр. Ал үкімет отырысынан кейін әріптесі аузына түкіріп қойғандай су және ирригация министрі де шаруаларды суды үнемдеп пайдалануға шақырды. Өйткені жергілікті және трансшекаралық өзендердің тартылуына байланысты биыл да біраз егіс алқабы кеуіп кету алдында тұр. Сондықтан үкімет қазірден көрші елдермен келіссөздерді бастап кеткен. Атап айтқанда, Қазақстан билігі Қытай мен Өзбекстан арасында өзен көлдерді пайдалану мен қорғау жөнінде бірқатар келісімдерге келіп жатыр.